Ассаламу алейкум, ардақтағы неферде бірінші Қарағанды телеарнасын ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгінгі күнің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Қарағандыда жалған ақша жасаушылардың жасырын шеберханасы анықталды. Күдіктілер қаламыздағы Степной 2 ықшам ауданындағы тұрғын үйлердегі пәтерлердің бірін жалған валюта жасайтын цехқа айналдырған. Шахарымызда 100-ге жуық заңсыз ойын автоматтарының жұмысы тоқтатылды. Қарағанды облысы бойынша мемлекеттік кірістер департаментінің экономикалық тергеу қызметінің мамандары жедел іздестіру шарасы барысында қоғамдық орындарда, сауда орталықтары мен базарларда орнатылған құмар ойындар автоматтарын тәркіледі. 2 жылдан бері қазақстандықтарға кәсіппен айналысудың қыр-сырын үйретіп жүрген бизнес бастау мектебінің тәлімгерлері арқа жастарына арнап тегін дәріс оқыды. Қарағандыда жалған ақша жасаушылардың жасырын шеберханасы анықталды. Күдіктілер қаламыздағы Степной 2 ықшам ауданындағы тұрғын үйлердегі пәтерлердің бірін жалған валюта жасайтын цехқа айналдырған. Қарағанды облысы бойынша мемлекеттік кіріс департаментінің экономикалық тергеу қызметінің мамандары ұйымдастырған жедел іздестіру шарасы барысында қылмыс орнында айғақтар табылған. Жалған ақша жасаушылар көп мөлшерде 2000 теңгелік банкноталарды жасап шығарған. Тергеу барысында күдіктінің ұзақ уақыт бойы жалған ақшалар дайындап, таратып және сақтаумен айналысқандығы анықталды. Айта кету керек, жалған ақша жасау мемлекеттің экономикалық жүйесін тұрақсыздандыратын ең қауіпті қылмыстардың бірі. Бұл халықаралық сипатта қылмыстарға жатады және барлық елдердің заңнамасына сәйкес ауыр заңбұзушылық деп есептеледі. Қазіргі уақытта құқық қорғаушылар жалған ақшаны айналымға жіберген нүктелерді анықтап жатыр. Аталған факті бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексі 231 бабы 1 тармағы бойынша қылмыстық іс қозғалып, тергеудің бірыңғай тізіміне енгізілді. Информацию проверили. Бізге ақпарат келіп түсті. Іздестіру барысында ақпарат расталды. Сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Бүгінгі күні бір адам ғана ұсталып отыр. Жедел іздестіру барысында 54 дана 2000 теңгелік банкноталар тәркіленді. Сондай-ақ шаһарымызда 100-ге жуық заңсыз ойын автоматтарының жұмысы тоқтатылды. Қарағанды облысы бойынша мемлекеттік кіріс департаментінің экономикалық тергеу қызметінің мамандары жедел іздестіру шарасы барысында қоғамдық орындарда, сауда орталықтары мен базарларда орнатылған құмар ойындар автоматтарын тәркіледі. Жедел іздестіру барысында ойын автоматтары қожайындарының кеңсесінен бухгалтерлік есеп қағаздары, жалдау келісім шарттары мен 12 миллион теңге көлемінде қолма-қол ақша тәркіленді. Күдіктілердің тұрғылықты мекенжайлары бойынша іздестіру барысында олардың заңсыз ойын бизнесіне қатысын дәлелдейтін түрлі айғақтар да табылған. Қаламыздың әр бөлігінде орналасқан 96 ойын автоматтары тәркіленіп, жұмысын тоқтатты. Аталмыш заңсыз әрекетті кәсіпке айналдырған туыстық қатынастағы бір топ адам тұтқындалып, 2 айға уақытша ұстау изоляторына қамалды. Бұл іске қатысты құқық қорғаушылар Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 307 бабы 3 тармағы бойынша қылмыстық іс қозғап, тергеудің бірыңғай тізіміне тіркеді. Күдіктілер 2 айға уақытша изоляторға қамауға алынды. Қылмысқа қатысы бар адамдар іздестіріліп жатыр. Тергеу жұмыстары жалғасуда. Ал Сәтбаев қаласында 50 жастағы педофилден қорлық көрген кішкентай бүлдіршін үйіне шығарылды. Әзірге 5 жасар балаға бір мәрте ота жасалыпты. Бүлдіршіннің анасы қыздың жағдайы жақсарғандығын айтады. Дегенмен үлкен дәретке бүлдіршін қиналып барады дейді. Өйткені баланың тоқ ішегіне ота жасалып, бүйрегіне арнайы құрылғы қойылған. Ендігі операция 2 айдан кейін Қарағандыда болады екен. Еске сала кетейік, 5 жасар бүлдіршінді үйіне кіргізіп алған азамат баланы бір тәулік бойы зорлаған. Кінәсін толық мойындаған күдікті қазір абақтыда отыр. Қарағандыда жол жүру ережесін өрескел бұзған көлік жүргізушісі жазаланды. Әуесқой бейнежазбаға түсіп қалған Mercedes-Benz маркалы автокөлік қатты жылдамдықпен қарсы бетке шығып апатты жағдай туғызған. Әлеуметтік желілер арқылы тез тараған бұл бейнежазбадағы заң бұзушыны желі қолданушылары жазасыз қалмауын сұраған еді. Қарағанды облыстық ішкі істер департаментінің баспасөз қызметінің хабарлауынша бейнежазба тарағаннан кейін жергілікті полиция бөлімшелері заң бұзған көліктің иесін анықтаған. 52 жастағы Қарағанды қаласының тұрғыны өз кінәсін мойындап, жол жүру ережесін бұзу себебін асығып бара жатқандығымен түсіндірген. Аталған іс бойынша көлік иесіне әкімшілік кодекстің 596 бабы 3 бөлімі бойынша хаттама толтырып тиісті айыппұл салынды. Орталық Қазақстанда орналасқан Беғазы Дәндібай мәдениеті қола дәуірінің соңғы кезеңіне жатады. Аймағымызда осынау кезеңге байланысты 10-ға жуық тарихи орын бар. Беғазы Дәндібай мәдениетін әлкей Марғұлан бастаған археологтар зерттеп, ғылыми жұмыстар жүргізген. Бұл кесенелердің ерекшелігі сол өңірдегі ірі тастардан қаланған.
Беғазды тарихи мәдени кешен алғаш рет 1950 жылдары Әлкей Марғұлан Ақтоғай ауданында Беғазы тауының бауырайынан тапқан. Кейінірек осы дәуірге жататын тас сираттар Абай шет аудандарының маңайынан да табылды. Бұл қорымдар таспен қоршалып, қаланған және ауыр тастан қашалып, сәулет жұмыстары жүргізілген. Кесенелердің құрылысы пирамидаға ұқсас, сатылап, төбесі күмбезденіп жабылады. Беғазы кешеніндегі тасты қашап мазар тұрғызу ерте темір және орта ғасыр кезеңдерінде де кездеседі. Беғазы Дәндібай мәдениетіне жататын мавзолейлердің саны өте аз, әсіресе бұл орталық Қазақстанда ғана кездеседі. Оған дәлел Ақсу аюлы 2 қорымы, Айбастарасы, Бұғылы 3, Саңғыру қорымдары. Және осы былтыр ғана 2016 жылы табылған Қажыртас қорымы да осы Беғазы мавзолейлеріне жатады. Бүгінде Беғазы Дәндібай мәдениетін әлде кешенді зерттеу керек. Табылған заттарға химиялық зерттеулер жасалуы тиіс. Радиокөміртекті сараптама бойынша табылған бұйымдардың жасын құрамын анықтау болады. Сондай-ақ табылған сүйектерге антропологиялық зерттеулер жүргізу қажет. Археологиялық жұмыстарда қарама-қайшы пікірлер туындамас үшін ғылыми сараптамалар міндетті түрде атқарылу керек, дейді тарихшылар. Именно 70-е годы. 70-ші жылдары бұл тарихи нысандардың материалдары совхоздардың құрылысына пайдаланылған, кесенелердің біразы бұзылған, реставрация жұмыстары жасалғанда соның бәрі қиындықтар туғызды. Былтыр шет ауданы Қаражартас мекенінен тағы да пирамида ауқсас мазар табылды. Қола дәуірінің соңғы кезеңіне жататын осынау кесенеге және басқа да тарихи орындарға мемлекет тарапынан реставрациялық жұмыстар атқарылуда. Қазіргі таңда Сакральды Қазақстан бағдарламасы аясында тарихи мәдени орындардың картасы дайындалды. Енді осынау қасиетті мекендерге инфрақұрылымдық шаралар атқарылса және туризмді дамыту жобалары қолға алынса, дейді тарихшы археологтар. Жаңабек Наров, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық жастардың кәсіппен айналысуға құлшынысы артқан, оны шаһарымызда өткен бизнес бастау мектебінің шеберлік сабағына қатысушылардың көптігінен ақ байқауға болады. Екі жылдан бері қазақстандықтарға кәсіппен айналысудың қыр-сырын үйретіп жүрген аталмыш мектептің тәлімгерлері арқа жастарын арнап тегін дәріс оқыды. Шара Қарағанды облысының жастар саясаты жөніндегі басқармасының қолдауымен жүзеге асып отыр. Бизнесті бастауға батырлық емес, жақсы білім мен еңбек сүйгіштік керек деген Ахметбек Нұрсила бизнес тұрғысынан сауатты адам ғана табысқа кенеле алады, дейді. Осыдан 2 жыл бұрын бизнес бастау мектебін ашқан ол осы күнге дейін мыңдаған адамның өмірін жақсарынаға бұрған. Продажа дейді. Егер сен бір нәрсеге адамдар үйреткен кесе, бұл музыкалық мектеп па, спортқа ма, жоқ, адамды әрлеу ма, түрлі-түрлі нәрсе үйреткенде адамдар сені білмейді ғой, бұл қалай деген кезде сен өзің мастер-класс деген, сен өзің біліктілігіңді мастер-сон көрсету кересің. Қазір 4 сағаттық тренинг болады. Сол кезде адамдар ойына келген сұрақтарын қояды. Әркім, мүмкін біреу қаржы жағынан, біреу финанс, біреу маркетинг, біреу менеджмент, біреу персонал жағынан. Сол сұрақтарға мен білікті, сауатты адамның көңіліне қонатын жауап бере алсам, маған сенім болады, оған келеді. Бұған дейін Астана, Алматы қалаларының халқын кәсіпке баулыған тәлімгер атпасын Қарағандыға да бұрыпты. Жергілікті жастар ресурстық орталығы және жастар саясат жөніндегі басқарма тарапынан қолдау тапқан бизнес мектебінің тәлімгерлері 4 сағат бойы бар білгендерін ортаға салды. Тегін сабаққа таласа келген жастардың да қарасы көп. Бірі кәсіпті бастауға ниет етіп жүрсе, енді бірі кәсібін дамытуды жоспарлап келіпті. Келгеніме 1 ай болды. 1 айды бітіріп жатырмыз. Көптеген нәтиже алдық. Жан жақты өзгерістер, ішкі сыртқы өзгерістер көп болды. Адами қасиеттеріміз артты. Бір жағынан ең біріншісі, екіншісі бизнес бастауда нәтиже көріп жатырмыз. Заявкалар алып жатырмыз. Өте жақсы нәтиже. Мысалы, студенттер үшін, яғни мен үшін ол үлкен кәсіп, осы бастау, осы бизнес бастау. Келгеніме өте қатты қуанамын. Қарағандыға келген бизнес тәлімгерлері тек жаңа кәсіпті ашуға емес, бастаған ісі жүрмей тұралып қалған кәсіпкерлерге тығырықтан шығар жолды көрсетеді. Ол үшін арнайы мамандармен құрылған бағдарламалар дайын, дейді мектептің бас ұстазы. Егер де сіздің бір бизнес бастайын деп жүрген ойыңыз бар, бірақ неден бастай алмай жүрсеңіз, болмаса мүлде бизнес бастағың келеді, бірақ не істеймін, не қоямын деген білмей жүрсеңіз, соны көрсетіп береміз. Болмаса сенің бизнесің бар, бірақ не өспейді, не өшпейді, дамымай жатыр. Бұл мүмкін сенің бизнесің банкрот болып қалды, соны қайтадан аяққа көтеруді білмей жүрсеңіз, біз 60 күннің ішінде соның бәрін жөндеп беруге, бизнес жолға қойып беруге үйретеміз. Ондықтарға бөлеміз Шыңғыс ханы бабамыздың тәсілімен. Оған ондықтардың үстінде жетекшілер отырады. 60 күнге 60 тапсырма беріледі, соңен ол қадағаланады. Халықты жұмыссыздықтан арылту мен отандық шағын кәсіпті дамыту бағытында ашылған бизнес мектебінің оқу бағдарламасы да өте қызық. 60 күндік аламан деп аталатын курсының барлық бөлімдері қазақ сөздерімен аталған. Айта кетейік, бұған дейін оңтүстік орталық аймақтарды қамтыған тәлімгерлер енді Қостанай Петропавл қаласында осындай тәжірибелік сабақтар өткізуді жоспарлап отыр.
Жанайдар Майкин, Сергей Высоков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақты ағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан таба аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.